Ломбард ұйымдарымен күзет мекемелері құзырлылар құрығына ілікті. Бүгін еліміздің бас прокуроры Жақып Асановтың қатысуымен өткен жиында ұрлықтың алдын алу шараларына қатысты мәселелер тілге тиек етілді. Бас прокурордың айтуынша ломбард ұйымдары назардан тыс қалған. Салдарынан аталмыш мекеме ұрланған алтын бұйымдарды саудалайтын ордаға айналып отыр. Сонымен қатар базар мен үлкен сауда орталықтарын қадағалайтын күзет ұйымдары халықтың бағалы заттарын қолды етуге себепкер болуы мүмкін. Сондықтан үкімет тарапынан бақылауды күшейтіп, заңға қайшы келетін компанияларды лицензиясынан айыру керек дейді. Осыған орай бас прокуратура ішкі істер министрлігімен бірге ұрлықпен күрестің жол картасын әзірлепті. Жоба аясында бейне бақылау камераларына жіті көңіл бөлінбек. Яғни осы жүйе арқылы қылмысты ашуға сеп болған азаматтарға айыппұлдан түсетін қаржыдан сыйақы беру мәселесі қарастырылған. Сонымен қатар Жақып Асанов Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу кезінде қонақ алдында ұятқа қалмау мәселесін баса айтты. Вот эти ведомственные охранные организации. Базарларда тұратын күзет қызметкерлері белгілі бір уақытта нарыққа ұрыларды жібереді. Яғни өздері содан ақша жасайды. Сондықтан сіздердің ұсынып отырған ұсыныстарыңызбен келіспеймін. Бізде әрбір 5-ші базарлар мен супермаркеттерде тонау болып жатыр. Бұған базар басшылары мұқият болса дейміз. Ұрлыққа жол жоқ жобасы аясында алдағы уақытта тұрғындар онлайн режимде бейнебақылау жүйесін тікелей қадағалауға мүмкіндік алады. Сонымен қатар IMEI-код арқылы байланыс операторлары ұрланған ұялы телефонды бұғаттау жүйесін іске асырады. Айта кетер жайт, 25 жыл көлемінде 2 миллионнан астам ұрлық-қарлық фактілері тіркелсе, оның 1,5 миллионы ашылмаған. Соңғы 5 жылдың ішінде осы қылмыстан келген шығын көлемі 70 миллиард теңгені құрап отыр. Өткен жылдың өзінде 44 мыңға жуық пәтер тоналған.